Футболды мен 6,5 жасынан бастап ойнадым. Менің ойымша, қазір маған кішкене қиын, себебі мен Нишқа дайындалуға бастадым. Біз алдымен Өзбекстанға бардық. Содан кейін бірінші күн біз жай демалдық. Сосын 4-5 күн біз осы ойындарда болдық. Соңғы күн бізде ең танымал болды, себебі осы соңғы ойынға танымал адамдар келді. Қарсылас команда 16 команда болды. Әр командада 18-16 ойыншы болды. Олар Азербайджан, Таджикистан. Қазір көп балалар футболшы бола алмайды, себебі ол өте қиын. Сен командаға түсесің, сонда сен өзіңді, өзіңнің орныңды дәлелдеу керексің. Сен осы орнында тұруың керексің, себебі сен мықтырақ, күштірексің. Бірақ ол өте қиын, себебі сенен де мықтырақ, күштірек адамдар бар. Арманым ол ФК Астанада ойнау, себебі ол менің Қазақстанда сүйікті командам.